Әбішева Айдана Евразия ұлттық университетінің тарих факультетінің 3-ші курс студенті. Кешегі бүгінгі күн ертеңгі тарих демекші, әрбір азамат өзінің тарихын білу міндетті болып табылады. Сол сияқты мен де мектеп жасына бастап тарихқа қызығып, тарихи әңгімелерді, тарихи романдарды оқу нәтижесінде тарих факультетінің студенті атанған болатынмын. Ал біздің қазақ тарихында өте атаулы даталар биыл өте көп болып табылады. Соның ең маңыздыларының бірі ол тәуелсіздігімізге 25 жыл, және де 1916 жылғы көтеріліске 100 жыл толып отыр. 1916 жылғы көтерілісті айта кететін болсақ, ол біз үшін өте тарихи датаның бірі болып табылады. Себебі 1916 жылы Торғай және Жетісу жерлерінде болып өткен көтерілістің нәтижесінде 1917 жылы өкіметі құлаған болатын. Және де қазақтар үшін қаншама ғасырлар бойы сақталып келген кек пен задан туған бұл көтерілістің нәтижесі қазақтар үшін қаншалықты қиын болғанымен де тарихи орны өте маңызды болып табылады. Соның ішінде қазақ тарихында қазіргі күнге дейін өзінің орнын айшықтаған батырларымыз да көп болып табылады. Оның бірі Амангелді Иманов, Әбдіғапар Жанбосынов, және де жетісу өңірінде болған көтерілісшілердің атақты батырлар да көп болып табылады. Және де тағы бір айта кететін нәрсе, ол егер кеңес уақытында Амангелді Имановтың аты өте көп айтылатын болса, ал тәуелсіздік алғаннан бастап Әбдіғапар Жанбосыновтың аты шыға бастады. Яғни тарихшылардың бүгінгі күндегі назар ауып отырған тақырыптың бірі ол Әбдіғапар Жанбосынов болып табылады. Және де қазіргі күннің өзінде мұрағат деректеріне қарағанда көптеген әлі тарихи деректер, тарихи мәліметтер көп, әлі ашылмаған мәліметтер жетеді. Соның нәтижесінде біздің тарихшылардың алдында зерттейтін мәселелер өте көп болып табылады.